Қалайсыңдар? Бүгін 44-ші күн. Қазір мен клиникаға жазылдым. Қолымды қаратуға шығып кеткен ба, или ушығып ба, білмеймін. Бұл 3-ші күн болды, ауыр жүр. Жазылып жатыр жайлап. Бірақ әлі шама ауырады, сол үшін жүрек тыныш болу үшін қаратып келемін. Сіздер күндерің қалай өтіп жатыр? Көреміз не болады. I've been listening to everything you said. It's been running through my head, locked and loaded. I got the feeling that you... Рентгенге түсірдім. Қазір көреміз не болады. Вроде жазылып жатыр, иә? Бірақ сонда да ауырады әлі. Көрейік енді, 100% сенімді болу үшін. Бүгінгі айтатын нәрсе, неге жазылдым, гипс салып, анау, мен сынып жүрген жоқ, қазір сынып қалған үшін бір айдай шамалы жүре тұрам. Осындай немен, жүкпен шамалы. Маған да ойлап отырмын, сынақтан бөлек, любой сынақты, в любом случае саған береді. Если сен оны көтере алып, бірдеңе өзгерсе, сенің өмірінде бір өзгеріс болса, ол сынақты береді. Хаос порождает порядок дейді, сол сияқты. Сен осындай бір көтеріс арқылы, бір жағдай арқылы, в любом случае сені өсіретін нәрсе да. И ол бір нәрсе. Бұл бір причина, бұл бір инсайт, который мен түсінген. Оны алдында білгем, просто басыма түсті, енді соны практикада қолдану керекпін. Не үшін мен солай? Мен білем, что маған берді, все, значит, бұл жерде мен өсем дедім өзіме. Сосын ондай қиналып жүрген жоқ, мана инстаграмда жазып жатыр да, 24-7 шабытты қайдан аласың дейді. Мен айттым, мидағы установкалар шығар деп, точно дейді. И так, одан бөлек. Айттым, одан да мықты бір инсайт бар, ол не нәрсе деп. Мен қазір, допустим, мына ауруда, қазір қолмен баса алмаймын да, баса аламын, но ауырады все равно. И тек бір қолым бар, да, пока что. Енді қара, сен елсетсен қатты ауырып қалдың, дым баса алмайсың, төсектен тұра алмайсың. Сол кезде саған ақша келе ма? Ойланып көрші, өзіңе сұрақ қойшы сондай. Қой сұрақ өзіңе. Мен қатты ауырып қалдым, ақша келіп тұра ма? Маған бір ай ақша келіп тұра ма? Соны ойлап сұрақ қойшы өзіңе. Жауап жоқ деп ойлаймын да. Енді қара, вдруг сондай жағдай болып қалады, саған ақша келмейді. Сен ақшаны өзіңді ақшамен байланыстырып қойдың. Сен жұмыс істесең ақша табасың, жұмыс істемесең ақша табайсың, дұрыс па? Дұрыс. Енді қара, сен білмейсің не болатын алда. Мен жет айдамайым, мен сақтанамын, мен мынадан сақтанамын деп. Одан қаша алмайсың, саған басыңа түссе, ол нәрсе түседі. Енді қара, сен келесі шаг, сенде пока бүкіл денең сау, барлығы нормально, сен сондай жағдай жасау керексің, чтобы саған ақша өзі түсіп, сен даже ауырып қалсаң да. Оны бизнес дейді. Енді қара, сен қай кезде ауыратқан кезде ақша түсіп отыру үшін сенде бір бизнесің болу керек. Дұрыс па? Дұрыс. Оны сен уже финансово свободный адам боласың. Саған ауырып жатсың, бір ақша түсе беру керек. Вот сол нәрсеге, келесі деңгейге соған жету керек. Сол кезде сен ауырып қал, қандай жағдай болып қалмасын, саған ақша келіп тұрады, потому что сен өзіңнің денсаулығыңды, өзіңді ақшамен байланыстырған жоқсың. Айтатын инсайт сол, что сен не всегда, сенде мұндай бүкіл жағдайын жақсы ауырмай жүріп, всегда шауып жүрмейсің, сен кажасың, сен как будто бы солай сияқты. Нөлден сен 30-ға келесің, 40 келесің, бүкіл аурулардың бәрі фух деп шығып бастайды. Сол кезде кім жұмыс істейді? Сен жұмыс істемей қаласың, сен ешкімге керек емес болып қаласың. Сол үшін сенде финансовый фундамент болу керек. Соны қазірден бастап ойланыңдар, чтобы сен шынымен еркін болу керексің. Шынымен қалаған затыңды жасау керексің. Ақша саған байланысты болмау керек. Ақша өзі келіп тұру керек саған. Сен жасаған сен еккен талдарың, жемістерің, сол талдарың барлығы саған жемісті потом беру керек. Қазір бере берсін, но ол сен ауырып жатсаң да саған жеміс бере беру керек. Клубника нелер, сен ауырып қалсаң да сен біреуді жалдатып деген сияқты істей аласың ғой. Сол сияқты бір саған система керек. Вот сол нәрсені қазірден бастап ойлану керек. Мен сол нәрсені қазір зерттеп жатырмын. Оны көп адамдармен кездестім, сол туралы сөйлестім. И маған как подтверждение келіп жатыр, что шынымен таяз саған любой жағдай болып қалуы мүмкін. Сол кезде саған ақша түсіп тұру керек. Мен өзімде қандай екенін сендерге айтпаймын, но сол нәрсеге тырысу керек. Так что бүгінгі айтатын нәрсенің негізгі ойы, что сен ауырып жатсаң да, не болса да саған табыс тұру керек. Сол жағын қазір ойланыңдар. Алдағы видеоларда болашақта сол туралы айтатын боламын, өзімнің қалай жеттім, соның барлығын айтатын боламын, қалай жасап жатырмын, бұйырса айтатын боламын. Если сондай ой қалсам қазір, как будто сондай шабытпен мен айтамын деп отырмын. Бірақ білмеймін болашақта не болады.
Так что видео пайдалы болса шынымен ойланып көрсеңдер, бір ой салсам, комментарий қалдырыңдар, лайкты басыңдар, видеоны бөлісіңдер. Сол туралы тоже ойланыңдар. Саған любой жағдай түсіп қалуы мүмкін, и сен любой жағдайдан жеңімпаз болып шығу керексің. 44-ші күн или 43-ші күн, даже білмеймін, потому что мен уже потоктамын, даже білмеймін қанша күн екен, но жұмыстар жасалып жатыр. Так что давайте.